Асыранды бала 2 бөлім. Диплом алатын уақытқа да жетіп, екеуміз де бірге диплом алдық. Ақмарал Қарағанды өңірінің қызы болатын. Қарапайым ғана шаруаның қызы екенін байқаушы едім. Диплом алған соң әкесі Ақмаралға ауылға қайт деп хабарласты. Ақмаралдың қайтатын уақыты жақындаған сайын ағам мен жеңгемнің жағдайына алаңдап, тырығырыққа тіреле түстім. Осылай уайымдап жүрген уақытымда Ақмарал: аға, жеңеше, сіздерге айтар алғысым шексіз. Менің бір өтінішім бар еді. Мен баламды көтеріп барсам, әкем мен бауырларымды, екінші анамды жерге қарататындай боламын. Мен сіздердің жаны қаншалықты балажан мейірімді екендіктеріңізді білемін. Танымайтын айдаладағы маған жасаған қамқорлықтарыңызды еш уақытта ұмытпаймын. Егер әкесі де белгісіз айдаладағы біреу деп айтпай келіссеңіздер, баламды сіздерге бергім келеді. Егер асыра балам десеңіздер, деді. Мұндай күтпеген жағдайдан барлығымыз есеңгіреп абдырап қалдық. Сол мезет ағам орнынан ыршып тұрды. Иә, әрине, деп айғайлап жіберді. Ал жеңгемнің қуаныштан тірі күлмеріп сөйлей алмай қалды. Баланың зары өткен екеуі бірін-бірі құшақтап жылап жіберді. Мұны көрген Ақмарал екеумізден де жылап, әр сәрі күн кештік. Ағам мен жеңгем Ақмаралға қайта алғысын айтып, екеуі де жылап балаға бір, Ақмаралға бір қарап, қызық күйде болды. Өмірімізге бір нұр түскенде керемет күндер басталды. Бұл түні біздің үйде ешкім ұйықтамады. Ағам мен жеңгем балалы болдық деп қуаныштан жыласа, Ақмарал ұлына қамқор ата-ана табылғанына қуанды. Ағам мен жеңгем ұлдарына Ақтілек деген есім берді. Ағам мен жеңгем Ақмаралға әр күні алғыс айтып, Алланың беріп жіберген сыйы дейтін. Бұған мен де себепкер болдым деп іштей қуанатынмын. Уақыт өтіп Ақмаралдың қайтатын күні келді. Жеңгем Ақмаралдың отбасына қымбат сыйлықтар алып, өзіне киім-кешек балғалы сыйлық сыйлап, жол пұлын төлеп, ақшасын беріп жолға Қарағандыға шығарып салдық. Ақмаралда ризашылығын айтып, көзіне жас алып, хабарласып тұрамын деп, пойызда қайта-қайта қол бұлғап еліне қайтты. Тіршілік жалғасып уақыт өте берді. Арада зуылдап уақыт шіркін өте берді. Ағам мен жеңгем туыстарды шақырып, ұланасыр той жасады. Бұл тойға ағам мен жеңгеме тілекші болған туыстар, жақындар, көршілер, ауылдастар, жора-жолдастар да есеп болмады. Той керемет өтті. Білесіз бе? Алланың құдіреті шексіз ғой. Ақтілек бізге ұқсамайтын. Ақмарал сары қыз болатын. Ал Ақтілек болса, біз сияқты бидай өңдейді. Ағама көздері, жеңгеме түр-әлпеті ұқсас көрінетін. Тіпті көшеден танымайтын көргендердің өзі айтып қалатын. Біз мұны естігенде тек жымиып бір-бірімізге қарап күлетінбіз. Ақмарал еліне аман-есен жетті, пысық білімді, жергілікті емханаға мамандығымен жұмысқа тұрыпты. Бар уақытын жұмысына арнаған ол қызметінде өсіп, бір емхананың беделді маманына айналыпты. Үнемі хабарласып, жағдай сұрасып тұрдық. Маған әркез алғысын айтатын. Тұрмыс құру туралы айтсам, сүйенген адамы сенімен ақтамаған соң көңілі қалған ба, басқа әңгімеге айналдыра салатын. Ағам мен жеңгемде Ақтілекке Ақмарал туралы үнемі айтып хабарласып отырады. Бұл туралы оның бауырлары, әке-шешесі білмеді. Оның қажеті жоқ деп айтқан Ақмарал болатын. Ақтілек Ақмаралды мен сияқты тәте, әпке деп айтатын. Ақтілек өте тынық, ақылды бала болды. Еркелеткенмен есіріп кетпейтін. Мен де мамандығыммен мектепке жұмысқа тұрып 2 жыл жүрген жігітіме тұрмысқа шықтым. Ақмаралдың оқиғасы миымда қалған соң жігіттерге тым қатал болдым. Әбден мазасын алып, мінезімді көрсетіп тексеретін едім. Оған кейбір көңілі бар жігіттер түсінбей басқаша ойлап хабарсыз қалатын. Мен қуанбасам ренжімейтін едім. Бір күні кітапханада отырсам, жанымда бір жігіт келіп оқып отқан кітабымды сұрады. Мен жақтырмай, жалғыз осы кітапқа жабысып қалдыңыз ба десем, басқаларын студенттер бірлесіп оқып отыр екен. Бұл жігіт бізден бір курс жоғары оқитын студент екен. Екеуміздің саламыз бір болғандықтан тез тіл табысып кеттік. Өте білімді, артық сөзі жоқ, салмақты, мінезін ұнаттым. Арада 2 жыл өткенде үйленуге ұсыныс жасады. Мен қуана келістім.
Екі жақ келісіп, құдаласып тойымыз өтті. Ағам жеңгеммен бір қалада тұрып жаттық. Ағамның үйіне барған сайын Ақтілекті құшақтап ойнатып қайтатынмын. Ағам мен жеңгемнің отбасына сәбилі жақсы жаңалықтар көбейді. Ағам балалы болған соң көңілі бір ыңғайланды ма, жұмысында жоғары жетістіктерге жетіп, лауазымды қызметке ауысты. Бауырларына көмек көрсетіп, бірінен кейін бірі жұмысқа тұрғызды. Оқуын оқытты. Әке-шешеміздің отырған жеріне жаңадан үй салып жағдайларын жасап берді. Жыл сайын жаз айында курорттарға апарып емдетіп денсаулықтарын тексертіп тұратын. Жеңгем де жұмыстан шығып, бірыңғай балаға қарап үйде отырды. Әр демалысында Ақтілекті ертіп ата-анамызға келіп қызметін жасап кететін. Менің жеңгемнің әрбір минезін бойыма сіңіріп, ата-енеме жеңгемдей қызмет етуге ұмтылдым. Аллаға әркез осындай жеңге бергеніне алғыс айтамын. Әлі де айтамын. Ақмарал Алматыға келген сәтінде ағамның үйіне соғып, Ақтілекті құшақтап бірге ойнап қыдыратын еді. Ағам да жеңгем де еш қарсылық танытпады. Ақмаралдың еш қызғанышсыз тап-таза көңіліне қарап, пенде емес, періште дерсің. Ағам мен жеңгеме де тек алғысын айтып кететін. Ақтілекті баласында емес, жақын бауырындай көрген бір қызық қарым-қатынас еді. Арада біраз уақыт өткенде Ақмарал қалта телефоныма хабарласып, тұрмысқа шығатынын айтты. Мен бұл жаңалыққа қуандым. Сол қуанышына ағам мен жеңгемді Ақтілекті бізді шақырған екен. Ақмарал тұрмысқа шығатын болып, ағам мен жеңгемді бізді тойына шақырды. Бірақ ай күнім жетіп отырғандықтан ата-енемнен, жан-жарымнан ұялып бара алмадым. Ағам да біз барамыз, денсаулығыңды күт деді. Ағам мен жеңгем Ақтілек үшеуі тойға барып, тойына қатысып қайтты. Тойдың жақсы өткенін жақсы қарсы алып, және Ақмаралдың барлаған жерінің өте жақсы күйлі тұратындарын жеңгемнен естідім. Ақмаралдың ортасындай сұлу екеніне қуанып кетім. Жан-жары да өзде сияқты медицина маманы екен. Талай танысып, қалай сөйлескендеріне әйелге тән қызығушылық мені де уысына түсірді. Ақмаралдың түскен фотоларын көре отырып, өте бақытты жүзіне қуандым. Алладан бағы жансын деп тілек тіледім. Араға сәл уақыт салып, мен де ана атандым. Ана сесен сәбиімді өмірге әкелдім. Ата-енем, күйеуім қуанып перзентханадан әндетіп думандатып шығарып алды. Ана болудың ерекше сезімдерін бастан кешіп, бақытты күйге түстім. Әппақ жеңгем тамағын бар тәттісін арқалап, жанына Ақтілегін етіп перзентханаға келіп тұрды. Ауылдағы әке-шешем бауырларын құттықтап жатты. Арада бір ай өткен соң, тұңғыш немерелеріне арнап, атам үлкен той жасады. Ауылдан әке-шешем, ағаларым, жеңгем, бауырларым келді. Маған айтпай тосын сый жасап, Ақмарал мен күйеуі де келді. Оларды көріп мәз болдым. Жақыным болмаса да, туғанымнан артық болып кеткен осы бір сары қыздың мен үшін орны ерекше. Кім шақырды, қалай келдің деп сұрап жатқаным жоқ. Сөйтсем, ағам Ақмарал мен күйеуін маған айтпай шақырыпты. Ағам айтпаса, сенің шақыруға уақытың да жоқ сияқты ғой. Мені бұлай тез ұмытып кетеді деп ойламадым, деп әзілдеп жатыр. Оларды көріп маз болдым. Ақмаралдың жары өте иманды, түр-келбеті келіскен, мәдениетті жан екен. Ал Ақмарал болса, бұрынғыдан да сұлуланып, келбетті келіскен әп-әдемі келіншек болыпты. Жұмысынан демалысқа шыққан екен. Бір кезде Ақмарал жеңгем екеуі баламды емізіп отқанда қасыма келді. Үшеуміздің әңгімеміз жарасып сөйлесіп жатырмыз. Жеңгем үшеуміз бесіктің жанында оңаша қалғанымызда Ақмарал жаңалығы бар екенін айтты. Жеңгем екеуміз қуанып бетінен сүйіп құшақтадық. Ақмаралдың көңілі босап, көздері жасқа толды. Оған қарап жеңгем екеуміздің де көздеріміз жасқа толды. Үшеуміздің үнсіз сәтімізде жеңгеме еркелей кірген Ақтілек тәтті даусы бұзып жіберді. Ақтілек жеңгеме еркелеп құшақтады. Ақмаралға қарасам, жеңгеме риза көңілмен қарап отыр. Өмірде қызық біткен бе? Жеңгем мен Ақмаралға, Ақтілекке қарап отырып, Аллаға шүкіршілік еттім. Той ойдағыдай аяқталып, туыстар үйлеріне тарқасты. Үйімді реттеп, балапаным мен отбасымның жағдайын жасап, күнделікті тірлігім жалғаса берді. Ақмаралдар тойдан кейін Қарағандыға қайтпай, Алматыда туыстарының үйін аралап қыдырып қалыпты. Ақмаралдың күйеуімен менің жарым танысып, жақсы араласып кетті. Екеуі бір-бірімен хабарласып отырды. Бір күні кешке, айым,
бүгін Ақмарал мен Талғат Қарағандыға қайтады екен, шығарып салсақ деді. Үйде зерігіп отқан маған әрине ұнап қалды да, қуана-қуана дайындалдым. Екеуміз киініп алып машинаға отырдық та Талғат пен Ақмаралды үйлеріне алып кеттік. Жолда Талғат пен Ақмаралды ағамдардың үйіне кіріп қоштасып шығардық. Олардың үйіне кіріп сәлемдесіп шықтық та қыдыруға кеттік. Тауға шықтық, киноға бардық, кафеге бардық, керемет демалыс болды. Ақмарал екеуміз оңаша қалғанда Талғат екеуінің қалай танысқанын білгіміз келіп сұрақ қойдым. Ақмаралда бір күлді де, айым, қалайша сұрамай жүр деп едім, деп бастап кетті. Айым, менің өмірім өзіңе аян ғой. Қарағандыға барғаннан әкем мен бауырларын күтіп алды. Жұмысқа тұрғызды. Жұмысымды жауапкершілікпен, адалдықпен жасадым. Бәрі білімділігіме қызығатын. Әрине, қолымды сұраушылар көп болды. Жұмысы бар, түрі келіскен қыздан кім бас тартсын? Үйге келіп әкеме сөйлескендер де аз болмады. Бірақ менің ішімдегі шемемді, мұңды ертетін ешкім кездеспеді. Әкем де мені асықтырмады. Уақыт өте берді. Еңбекқорлығым үшін басшылық қызметімді жоғарылатты. Мен тұрған аумақ орталықтан алыстау болған соң, көп уақытым жолда өтетін, күн демей түн демей науқастарды бақылап, жағдайы ауырларды орталыққа жеткізіп тыным таппайтынбыз. Сондай сәттің бірінде жанымнан Талғат табылды. Ол да ұжымда беделді хирургтердің алдыңғысы еді. Маған өзгелер секілді әзілімен, қалжыңымен тиіспей, үнсіз көмектесіп жүретін. Көлік керек кезде күн демей түн демей, артық сөйлемей, қажет жеріме апарып тастайтын. Артық қимылы да сөзі де болмаған соң, өзімде қызығушылық пайда болып сөйлесе бастадым. Солай арамыз жақындай берді. Таныса келе өте салмақты, сенімді, сабырлы жан екенін сездім. Ұнаттым, ғашық болдым, жүрегіме көктем келгендей болды деп күліп әңгімесін аяқтады. Анадай жерде отқан жан жарына қараған көзқарасынан Талғатқа деген сезімнің шынайылығын көрдім. Ақмарал, айтпақшы, айым, саған бір нәрсе айтайын ба? Деп қалды, үнсіз қалды. Не болды десем, үндемейді. Мен қайта қоймаған соң айтуға бел буды. Сен ренжімейсің ғой, иә? Мен Талғатқа бәрін айтқанмын деді. Қалайша? Бәрін біле ме? Иә, ештеңені жасырмадым. Ішіме сыймады. Ар алдында таза болғым келді, деп басын төмен түсірді. Мен шошып кеттім де, енді не болады, қалай қабылдады десем, бәрі дұрыс. Өмір болған соң алдымызда не күтіп тұрғанын білмейміз. Сенің еш нәрсені жасырмаған пейіліңе рахмет. Мен сені сүйемін. Сенің өткенің мен үшін аса маңызды емес. Өткенмен емес, қазір мен өмір сүрейік деп жауап берді. Талғаттың азаматтығына іштей алғыс айтып, басымды идім. Құрбымды құшақтап екеуміз бір жылап алдық. Сол сәтте келіп қалған жұбайымыз бірімізді әзілге айналдырып, көңілімізде аяқтадық. Талғат пен Ақмаралды пойыздарына қимай шығарып салып қоштастық. Уақыт жылжып тіршілік жалғасты, күйбең тірлік өз дегенін жасап, мамыржай өміріміз жалғаса берді. Бір күні жеңгем қалта телефоныма хабарласып, айымжан, саған бір нәрсе айтуым керек деп даусы дірілдеп тұр. Мұндайын бірінші рет естіген менің ойым сан-саққа кетті. Жеңеше, не болды, аманшылық па? Ағам қайда? Ақтілекке бір нәрсе болды ма? Не болды? Деп қоймай жатырмын. Аяқ-қолым қалтырап, жеңеше деп жатырмын. Айтсаңшы, аманшылық па? Деп болды. Жеңеше. Ол болса жылап айта алмайды. Сөйтсем Алланың құдіреті, араға 10 жыл салған жеңешемнің аяғы ауыр екен. Мен бұған я сенерімді, я сенбесімді білмей тұрып қалдым. Не деген қуаныш, не деген бақыт. Бұл жаңалықты естігенде жыламаған бауырым, жақыным қалмаған шығар. Әрине, біреуге қызықты бір хикая болар. Бірақ біз үшін бұл жаңалықтың жаңа бір материя ашқандай еді. Жеңгем екеуміз телефонның екі жағында ағыл-тегіл жылап алдық. Алланың шеберлігіне сөз жоқ қой. Алладан үмітіңізді, күдеріңізді үзбеңіз. Өмірде бәрі мүмкін. Ең бастысы, үміт үзілмесін. Қазіргі уақытта Ақмаралдың 4 перзенті бар, ал жеңгемнің Ақтілектен бөлек 5 перзенті бар.